Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз дүниежүзі тарихынан мәдениеттің дамуы бөлімін бастаймыз. Оқу мақсаттары ЮНЕСКО қызметін мысалға ала отырып, тарихи мәдени мұраны сақтау жолдарын түсіндіру. ЮНЕСКОның әлемдік мұраны сандар тізімі ескерткіштерінің салында тарихи мәдени мұраның маңыздылығын анықтау. Мен сендерге болжау стратегиясы бойынша суреттер ұсынамын. Мақсат – осы суреттер арқылы болжам жасай отырып, бүгінгі жаңа тақырымыздың қалай аталатындығын анықтау. Олай болса, суреттерге мұқият назар аударайық. Сұрақ – суреттерде қандай көріністер бейнеленген? Суреттердің бір-бірінен ерекшелігі неде деп ойлайсыздар? Бүгінгі жаңа тақырымыз қалай аталуы мүмкін? Дұрыс. Жаңа тақырып адамзаттың тарихи мәдени мұрасын сақтап қалудағы ЮНЕСКОның қызметі. Сабақ мақсаты. ЮНЕСКОның әлемдік мұран сандар тізімі ескерткіштерінің салында тарихи мәдени мұраның маңыздылығын түсіндіре алады. Бағалау критерийлері. ЮНЕСКОның мақсаттары мен құрылуын сипаттайды. ЮНЕСКО мысалында тарихи және мәдени мұраны сақтау жолдарын айқындайды. ЮНЕСКОның дүниежүзілік мұраны сандарын қорғау жөніндегі қызметінің маңыздылығын анықтайды. ЮНЕСКО – Біріккен ұлттар ұйымының білім, ғылым және мәдениет жөніндегі ұйымы. Ұйым 1945 жылы 16 қарашада құрылды. Штаб пәтері Париж қаласында орналасқан. ЮНЕСКО халықаралық байланысты білім мен мәдениет арқылы тұтастыруға, адамзаттың бейбіт және гүлденген дәуірде өмір сүруіне ықпал етуді көздейтін халықаралық ұйым. ЮНЕСКОның басты мақсаттарының бірі жер бетіндегі көрікті, тарихы бай, мәдени жәдігерлер мен табиғи мекендерді қорғау. ЮНЕСКО тізіміне енген мұралар адамзат үшін өте құнды әрі ортақ дүние саналады. ЮНЕСКОның дүниежүзілік мұраларды қорғау конвенциясы 1972 жылы жарияланып, 1975 жылы күшіне енді. Қазақстан ЮНЕСКОға 1992 жылы 22 мамырда қабылданды. Келесі тапсырма. Кластер әдісі бойынша берілген кілт сөздер арқылы ЮНЕСКО ұйымы және оның қызметін дескрипторлардың көмегімен анықтаңыз. Дескриптор жарғы сөзінің мағынасын анықтайды, конвенция ұғымының мағынасын анықтайды, бүкіл дүниежүзілік мұра нысан түрлерін ажыратады, мәдениет және табиғат ескерткіштерінің маңыздылығын анықтайды. Тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын. ЮНЕСКОның дүниежүзілік мұралар тізіміне 2019 жылғы есеп бойынша 1121 нысан енген. Оның 869 мәдени нысан болса, 213 табиғи мекен, ал 39 аралас нысан саналады. Жалпы, ЮНЕСКОның дүниежүзілік мәдени нысандарды қорғау конвенциясына 193 мемлекет енеді. Ал Қазақстанның бұл тізімге 5 нысаны енгізілген. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, тамғалы таңбалы тасы, Сарыарқа даласы, Ұлы Жібек жолы, Шығыс Тяншан, Қырғызстанның да Шығыс Тяншан тауы мен Ұлы Жібек жолының ыстық көл тармағы енген. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарында ЮНЕСКО мүшелері бейзаттық мұраға да көңіл аудару мәселесін көтеріп, 2003 жылы халықаралық орындаушылық өнері, мереке тойлау, діни ғұрыптар, наным-сенімдер, дәстүрлі өнер, қол өнер жайлы білімдер тағы басқалары бойынша материалды емес рухани мәдени мұраларды қорғау туралы конвенция дайындалып қабылданды. Қазақстанның ЮНЕСКОдағы әлемдік мұра объектілері. Айтыс адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасының өкілетті тізіміне енді. Бұл шешім 2011 жылғы 2 желтоқсанда Намибияның материалдық емес мәдени мұраны қорғау комитетінің 10 сессиясында қабылданды. Айтыс қазақстандықтардың да және Қырғызстанның тізіміне
импровизацияның бірегей өнері ретінде енгізілді. Бұл түзімде Қазақстанның материалдық емес мәдениетінің алғашқы объектілері де болды. Қазақ киіз үйі, тізімге кіру күні 2014 жылғы 26 қараша, домбыра күйін орындау өнері листингтің күні 2014 жылғы 26 қараша. Келесі, дүниежүзілік әлемдік мұра тізіміне енгізілген тарихи, мәдени және табиғи ескерткіштер галереясына назар аударайық. Келесі, осы суреттер негізінде тапсырма орындаймыз. Кестеде көрсетілген әлемдік мұралардың қайсы нысанға жататындығын анықтаңыз. Тапсырманы дұрыс орындады деп ойлаймын. Бүгінгі тақырыпты қорытындылау мақсатында кері байланысқа SMS хабарлама әдісін қолданамыз. Бұнда 15-16 сөзден тұратын мәтін арқылы достымызға бүгінгі тақырыптан алған әсерлеріміз туралы ойларымызбен бөлісеміз. Үй тапсырмасы. Тарихи ескерткіштер тақырыбында реферат жазу. Мұнда ЮНЕСКО-ның әлемдік мұралары тізіміне Қазақстан аймағынан енгізілген тарихи мәдени мұраларға талдау жасау. Осымен бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Қош, сау болыңыздар.